Қарағанды облысы, Долинка кенті. Олаулы өткен ғасырдың басында жазықсыз жапа шеккендердің көз жасымен қолының табы қалған Қарлақтың әкімдік орталығы болғаны белгілі. Қазір бұнда шамамен 6000-ға жуық адам тұрады. Сол кездегі Қарлақ абақтысы мұражайға, ал әкімшілік ғимараттары түзету мекемелеріне айналған. Жалпы Қарағанды облысы колония саны жағынан республика бойынша алғашқы үштікте. АК 159-7 түзету мекемесі қауіпсіздігі жоғары санаттағы түрме. Бұнда 762 сотталған жазасын өтеуде. Дені ауыр, аса ауыр қылмыс жасағандар. Мен жататын жерім, мен тұрған төсегім. Әр таңертең тұрған сайын осы заправлять етіп, жаңа жинастырып, шандарын сүртіп, тумбочкалардың дегенде төсектің шандарын сүртіп. Тазалық өзіміз үшін керек пе? Бірінші очередь тазалық. Адамгершілікті сақтап қалу жағынан осындай жерге түссек те бәрі. Құралбек, адамдығын қалай сақтап қалады осындай жерлерде? Пример көрсету керек қой, әр адам бірін-біріне. Неге қорқасың? Жаңағы адамгершілікті жоғалтудан қорқамыз бірінші очередь. Құралбек мінезі көркем, тәртібі түзу, қоғамдық жұмыстарға белсене араласатындардың қатарында көрінеді. Мекеме басшылығы тарапынан ескерту жоқ. Алғашында аңқылдаған жігіт абақтыға қалай түскендігін ой мазалады. Сұрай келе, қылмыстық кодекстің 99-шы бабымен айыпталған оның қапасқа 10 жылға қамалғанын білдік. Орда бұзар шағында білегіне кісен салынған ол көк аспанға түрменің торланған терезесі арқылы әлі ұзақ қарайтын болады. Себебі ол жасаған қылмысқа біздің елде кешірім жасалмайды. Дос баламен сөзге келіспей қалай екеуміз сөйлеп, сонымен сол дос баламды тұншықтырып байқаусыздан. Сол дос балам өліп кетті де. Оны мен өзім келесі күні білдім оны өліп қалғанын. Мен жаңағы есінен танып қалдым деп ойлағанмын ғой. Бірінші рет звондаған кезім осындай жерде отырмын, соттайын деп отыр деген кезде. Маған жылап, сен осы үшін тәрбиеледің ба, осы үшін оқыттың ба дегендей. Қиналып, өзім не істерімді білмей қалдым да. Да, совершение особо тяжких преступлений. Соответственно, количество осужденных, подпадающих под действие данного закона, ограничено. Қылмыстық және қылмыстық процестік заңнаманы ізгілендіру туралы заңның қабылданғаны жайлы жаңалықты қапастағылар қуана қабылдады. Көздерінде мұң болғанмен әрқайсының жүрек түбінде әлі де үзілмеген үміт бар. Тәуелсіздік алған сәттен бастап Қазақстан Республикасы Біріккен Ұлттар Ұйымының толыққанды мүшесі ретінде адам құқығын сақтау саласындағы 60-тан астам әмбебап халықаралық шарттарды бекітті. Қазақстан оларды мүлтіксіз сақтау жөніндегі өзіне міндеттемелерді алды. 1991 жылы біз түрме халқының саны бойынша біз үшінші орында тұрдық. Жалпы ол ақш мемлекеті, Ресейден кейінгі Қазақстан үшінші орында. Жаңа заң қолданыстағы қылмыстық кодекстің 262, қылмыстық процестік кодекстің 45, ал қылмыстық атқару кодексінің 9 бабына түзетулер енгізді. Парламенттің қос палатасының сүзгісінен өткен заң жобасына президент биыл шілде айында қол қойды. Бұл заңның ерекшелігі баламалы жаза қолданудың аясы кеңейген. Яғни мемлекет ауыр емес қылмыс жасағандарға қайырымдылық танытып, қоғамға оралудың екінші мүмкіндігін ұсынып отыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі ретінде 1997 жылы қабылданды. Содан бері ізгілендіру жұмыстары жүріп жатыр. Шетелдің сот тәжірибелерін негізге ала отырып, соңғы кезде мынау айыппұл салу кеңінен таратылып келе жатыр. Қоғамға онша қауіпті емес қылмыстар бойынша, мысалы, жемқорлыққа қатысты пара алу қылмысын алайық. Оған алған парасының сомасына қарап, еселеп айыппұл салу. Бұрын мысалы тек бас бостандығынан айыру жазасы ғана көзделген болса, қазір одан басқа айыппұл салу жазалары көзделген. Орта және онша ауыр емес 247 қылмыс түрі бойынша балама жаза ретінде алғаш рет қоғамдық жұмыс енгізілді. Меншікке қарсы қылмыстар, экономикалық және кейбір өзге де қылмыстар бойынша ірі және аса ірі залал мөлшер көлемі 2 есеге дейін ұлғайды. Ал ауыр қылмыстардың 12 құрамы бойынша балама жаза ретінде енді соттар бас бостандығын шектеуді де тағайындауға мүмкіндік алды. Бұларға әскери, экономикалық, лауазымдық және меншікке қатысты қылмыстар жатады.
Қазақстан заң үстемдігі бойынша көп елден алда келеді. Ізгілендіру соның айғағы. Бұл процесс адам өлтірген, терроризмге барған, педофилдерге қолданылмайды. Ал алаяқтар және сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салғандар үшін айыппұл мөлшері келтірілген залал құнының 10-20 еселенген көлеміне теңесе. Шамамен 400 жазасын өтеуші қауіпсіздігі төмен мекемелерге ауыстырылады. Жалпы бұл сотталғандар темір тордан оңай босайды дегенді білдірмейді. Шешімді қабылдайтын сот келтірілген залалды өтеген тәртібі түзеулерге ғана мүмкіндік бар. Ескертетін жайт, 5000 қылмыскер бостандыққа шығып, криминогендік ахуал ушығады деп жұрт дүрліккен болатын. Қылмыстық атқару жүйесі комитетіндегілер үрей негізсіз дейді. Жалпы елімізде соңғы 4 жылда 8 түрменің есігіне қарақолы білінген. Осылайша мемлекет 12 миллиард теңгені үнемдеп отыр. Соның есебінен түзету мекемелерінің техникалық материалдық базасы жақсартылды. Абақтыдағы ашық есік күндерін биік қорғанның екі жағындағыларды асыға күтеді. Бұндай кездесулер қапастағыларды қатыгезденіп кетуден сақтайтыны анық. Ертеңгі күнге сенім береді. Ал жақындары жат боп кеткендер қоғамға кектеніп қылмыс жасап, көп ұзамай қапасқа қайта оралады. Туысын тағатсыздана күткендердің қатарында Құралбек те болды. Бірақ бұл жолы оған ешкім келмеді. Жалпы қазынадан қапастағы бір адамды бағып қағуға жылына 800 мың теңге бөлінді. Бұл сомманы 33 мың адамға көбейтіңіз. Мемлекеттің жақсылығы масылшылдыққа ұрындырмауы тиіс. Бізде 18 сотталған, ол бапқа ілігіп отырғандар. Бірақ қазіргі таңда сотқа бүкіл материалдар жіберілген. Соның 5-еуі қаралып, біреуі 7 жылдан 2 жылға дейін мерзімі қысқартылып, мерзімін өтеп шықты деп босатылған. Және де 2-еуі қауіпсіздігі төмен мекемеге ауыстырылды. 2-еуінің мерзімдері 6 айға азайтылып, және де олардың іс құжаттарына олар өзгерістер енгізілді. Здорово, да? Что, как да? Нормально. Все, удачи тебе. Че, сколько оставляешь? 3 года, 10 месяцев. Номер оставишь там, пацана? Созвонимся потом. Денистің Құралбекке қарағанда жолы болды. Себебі ол бүгін түрмеде соңғы рет түнеді. 10 жылын абақтыда өткізген ол мерзімінен бұрын босап барады. Че, дай, приятно. Че, как ты? Еда. Последний день. Нравится? Спасибо. Если честно, я вам завидую. Ничего, скоро придет, твой день тоже. Все, давайте встанем. Вот, зажигаем все. Тут все. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Тамақтың дәмі қалай? Тамақтың дәмі керемет. Тойынды ма? Әрине тойынды. Бұл екеуі түрмеде танысты. Толық емес отбасыда өскен жігіттердің тағдырларында ұқсастық көп. Денистің өтелмеген мерзімі 3 жыл, Құралбектің абақтыда отырғанына сонша. Бүгін бостандыққа шығатын азамат түйсігінің де тұншыққан түрме екенін мойындайды. А вы знаете, на воле сколько стоит хлеб? Нет, еще. Хлеб, магазин около 200, наверное. Нан қанша тұрады, Құралбек? 65 теңге. Да, конечно, тут часть жизни, что какой-то теряешь. Но за это время можно найти хорошую работу, обеспечить себя семьей, домом. А у вас семья есть? Нет. А у вас какая статья? 179. Түрмедегілерге жақыны алыс, ал алысы жақын. Сөйте тұра бір-бірімен ашылып, шүйіркелесе бермейді. Өзіне сыймаған сыр өзгеге де сыймай, кез келген уақытта қаруға айналатынын жақсы біледі. Түрме қақпасынан аттаған кез келген адамның бойын үрей билейді. Соның бірі қатерлі дертті жұқтырып алмаймын ба деген қорқыныш. Қандай жаңа медициналық құрал-жабдықтар бар? Бұл медициналық бөлімде тіс
жөндейтін стом установка бар. Оны 11 жылы Саламатты Қазақстан жобасы бойынша осы мекемеге бірнеше аппарат бөлген құрылғы. Сол құрылғы міне бірінші осы тіс жөндейтін аппарат. Абақтыға соңғы үлгідегі аппараттар жеткізілген. Неге дерсіз? Бұл инфекциялық аурулардың эпидемиясына жол бермеу мақсатында жасалып отыр. Яғни сырқатты түрмеде тұншықтырмайды, емдейді. Дәрігерлердің бәрінің айтуынша, бұндай аппарат еркіндікте де ешқандай больницада жоқ. Сонда біз сот алғандарға бар жағдай жасап отқан жоқпыз? Бар жағдайдан жасап отыр. Бұнда көп ақпарат құпия. Себебі сотталғандардың жеке өмірі, денсаулығына қатысты деректер заңмен қорғалған. Дәрігердің қарағаннан кейін мынандай өзі қорытынды береді. Бұл қорытындыны сол уже аппарат өзі осыған байланысты сосын ем шараларын жүргізе береміз. Диагнозын қоямыз, ем шара жүргіземіз. Жалпы қандай да бір қатерлі аурулар кездесе ме? Кездеседі. Ондай кездескен кезде жаңағы дәрігер өзі маған, мен осы жердің бастығы болғандықтан маған айтады. Сосын мен оны онкологияға, в основном біз іздейтініміз онкологиялық аурулар. Түрмедегі екі дос бұл сәтті ұзақ күтті. Межелі уақыт жеткенде қос азаматтың да көмейіне өксік тығылды. Бірақ күзетке көз жастарын көрсетпеді. Әлсіз көрінуден қорықты мекен, әйтеуір олар үнсіз қоштасты. Екеудің арасын бөлген мына темір есік. 2 метр жер екеуін бірақ сәтте екі әлемге айналдырды. Құралбек кет алмай ұзақ тұрды. Ал қолына құжаты деген Денис артына бұрылып та қарамады. Көп уақыттар осы түрмеде отырғанымен қоғамға барып олар сіңісіп кете алмайды біріншіден. Екіншіден көп деген туысқандарының жағдайларына байланысты шығар. Оларды қалай күтіп алады? Күтіп алғанына байланысты ғой, туысқандар оларды күтіп алып, дұрыс бағытта жоспар беріп, дұрыс бағытта жіберіп, жұмысқа орналасуға және көмектесіп жататын болса, олар жақсы болып кетеді деп ойлаймын. Ал ондай жоқтар, олар көбінесе қылмыс жасап қайтып келе жатады. Ой, это свобода, как хорошо, как приятно. Комитет абақтыдан босағандар қайта адаспау үшін арнайы стратегия әзірлепті. Соның негізінде олардың тұратын мекен жайын анықтайды, құжат дайындайды, қақпа алдында күтіп алатын туыстарын не таныстарын іздейді, пробация қызметіне тіркеуге алады, баратын жер жоқтарды оңалту орталығына орналастырады, түрлі жұмыстар ұсынады, түрмеден босап шыққан азаматтарға әлеуметтік көмек көрсетеді. Абақтыда ұзақ отырғандардан көп жағдайда туыс теріс айналады. Жұмыс берушілер қашқақтайды. Осындай сорақылықтардың алдын алу мақсатында түрме территориясында өндіріс орындар ашылған. Сотталғандар жалақы алады, қарыздарын өтейді. Ақша әр қайсының есеп шоттарына түседі. Темірден түйін түйіп, жаңқаға жан бітіргендер жұмыстың қиынынан қорықпайды. Тапсырыс көбейсе, тауардың сапалы болғаны дейді. Еңбек Қарағанды РГПМБ. Еңбек Қарағанды филиалына тиесілі 5 учаскеде 1600 адам нәпақасын тауып отыр. Бұл жалпы сотталғандардың 75%-ы. Киім тігеміз, жиһаз жасаймыз, тері илеп мұнайдан отын аламыз. Сотталушылар арасында жұмыс істегісі келетіндер көп. Ол үшін өндірістің қуаттылығын арттыру керек. Мемлекеттік мекемелер тарапынан тапсырыс көп болса, жұмыс та өнімдірек болар еді. Так, Лаура, как у нас дела по типографии обстоят? Кәсібін дөңгелетіп отырғандардың бірі Эдуард. Қоныс колониясында жазасын өтеп жатқан ол жақында баспахана ашты. 43 жастағы азаматтың бостандықта жеке кәсібі болған. Ол 4 баласының ұсынысымен ертегі құрастырып, кітап жаза бастайды. Оқиға қиялдан туған Миладжо бекінісінде өрбейді. Эдуардты өмір сынақтары сындырмады. Қайта қамшылай түскендей. Ол қапас қабырғасында да кітап жазуын тоқтатпаған. Балалар күтеді дейді. Қарамағындағы жұмысшысына 40 мың теңге көлемінде жалақы төлеп отыр. Бас бостандығынан айыру туралы үкім кез келген адамға соққы. Торға түскенде адам өмірі екіге бөлінеді. Біздің суреттер сияқты. Алғашқы нұсқасында жыртқыштар ұсқынсыздау көрінеді. Бірақ түрлі түсті бояу қосқанда түрлене бастайды. Ескертетін жайт, қоныс колониясында 107 адам жеңілдетілген режимде жазасын өтеуде. Бұндағылар 100% жұмыспен қамтамасыз етілген. Әсіресе кәсіп ашам дегендерге жеңілдік көп. Кәсіпкерлер палатасы қайтарымсыз несие береді. Академия тұрып 20 мекемесінің
аумағында жеке кәсіпті дамытуға ғимарат бөлінді. Сонымен қатар ғимаратқа толық мекеме қызметкерлерін қорғалады. Және жұмыскерлер де сол мекемеде жазасын өтеп жатқанда орай жұмысқа барып келіп мәселелерді орындаған тәртіп көрсетіледі. Түрмеден босап шыққандардың қайта қылмысқа ұрыну қаупі бостандықтағы алғашқы күндері жоғары. Қауіпті орта мен бұлыңғыр болашақ бұзады. Сондықтан сотталып шыққандар сақтық мақсатында бейімде орталықтарын паналай алады. Бұл ақпарат типтік жол картасында жинақталған. КСРО кезінде бұндай мекемелер өтпелі баспаналар деген атауға ие болды. Ұлыбританияда үйге барар жолдағы үй деп аталады. Қарағанды облысында дағдарыс орталығы әкімдік қолдауымен ашылыпты. Әлеуметтік портрет деген қарасақ, онда біздің есепте тұрған адамдардың басты бөлігі ол жаңағы жасы орта азаматтар, және де олар бұрын сотты болғандар, қазірде жаңағы жұмыссыз несі жүрген адамдар да ол жиі кездесіп тұрады. Әйелдер көп пе сіздерде, ер азаматтар көп? Психологиялық, әлеуметтік, медициналық жәрдем беру бұл бірінші кезектегі мәселе деп ойлаймын. Біз солай да болып қазір келе жатыр қалыптасып. Мінекей екінші жылға айналды. Біз осы пилоттық жобаның төңірегінде жұмыс жасап отырмыз. Осы түзеу мекемелеріменен қоян қолтық араласып жұмысты бастап та жібердік. Алғашқы нәтижелері де жоқ емес. Жаппай босаған адамдардың барлығы бізге келіп тіркеліп, жаппай жұмысқа тұрып, еңбекке араласып кетті деп айтқанымыз енді ол артығырақ болар. Бірақ осы шаралардың нәтижелері де жоқ емес. Пробация – сынақ, сүрінгенді сүйеу. Біздің елде пробация қызметі туралы заңның қабылданғанына небәрі бір жыл. Заңғырына іліккендерге көмек беретін қызметтің маңыздылығы ұлт жоспарының 33-ші қадамында шегеленген. Қазақстанда пробация қызметінің толық циклы қалыптасты. Мысалы, ол сотқа дейінгі үкімдік, пенсиялық және постпенсиялық пробация. АҚШ мемлекетінен кейінгі, Голландия мемлекетінен кейінгі, Ұлыбритания мемлекетінен Қазақстан 4-ші мемлекет топ танылады. Заң пробацияның толық циклы енгізілді. Хочу стать нормально на пути исправления, пока не получается. Пробация бақылауында адамның сиқы бол. Белгіленген уақытта ішімдікке сылқия тойып келіпті. Осыдан бірнеше жыл бұрын дүкен тонаған. Ол кезде шартты жазамен құтылыпты. Жақында танысына пышақ сілтеп, тағы да заңғырына ілікті. Бұл жолда кешірім жасалған. Ескертуді елемеген оны полиция сотқа сүйреп апаруға дайын. Өзін дұрыс ұстамайтын адамдар болса, тұлғалар сотқа жолдаймыз. Жаңағы бас бостандығынан айыру жазасын ауыстыру сұранысы бойынша. Қылмысқа қандай тәуекелмен барды, оның біз бағалаймыз, талдаймыз. Сол бойынша жаңағы жұмысқа тұрғызып, әрқалай адам болып өзін жаңағы ұстанып, қоғамда өзін дұрыс азамат ретінде кеткен адамдар бар. Ол ондай аз емес. Ескертетін жайт, пробация қызметкерлеріне жүктелген аумақ тым үлкен. Бір адамның қарамағында кемі 40 адамнан. Олардың бәрін бір күнде тексеріп шығу мүмкін емес. Бұған қоса тізімдегілер түнгі сағат 10-нан кейін табалдырықтан аттап бастыртпайтын көрінеді. Ал қылмыс көп жағдайда түнгі уақытта жасалады. Бен Зенгеринг. Еуроодақтың Қазақстандағы қылмыстық әділ сотты жетілдіру жобасы аясында талай түрмені аралапты. Ондағы жағдайды таразылаған, көп жылдар Амстердамдағы пробация қызметін басқарған. Халықаралық сарапшылар ұсақ және қоғамға қауіпті емес қылмыс жасағандарды қапасқа жаппай қамауға болмайды, өйткені түрме түземейді, керісінше қылмыстың қыр-сырын үйрететін мектеп дейді. Пробация бұл сотталғандарды жазалайтын емес, керісінше демеу көрсететін қызмет. Мысалы, абақтыдан босап шыққан адам құжат алу үшін қандай да бір мекемеге кіруге жүрексінеді. Себебі бәрі үрке қарайды деп қорқып қалған. Осындай кезде пробация қызметі көмекке келеді. Қазақстан өзге елдің тәжірибесін көшірмей, өз моделін құралды. Бір жыл ішінде жақсы нәтижелері бар. Білегінен кісен шешілетіндердің 80% пробация қызметінің бақылауында болады. Жалпы ізгілендірудің мақсаты сотталғандардың санын азайту емес, шалыс басқандардың түзелуіне мүмкіндік беру, кешірім жасау кеңдік, кешіре алмау кеңдік.